Жамбыл облысы Шоуданда атыс болып, бір адам қаза тапты. Жарақат алған үш азамат ауруханада жатыр, ал күдіктілерден үш қару тәркіленген. Оқиға 25 қыркүйек күні түнгі 12-ге таман болған. Көлікпен қыдырып жүрген жастарды әлдекімдер соңынан қуып жетіп, қарудан оқ атқан. Ата-аналардың айтуынша, балалары сол күні туған күнді тойлауға шыққан. Атыстан кейін Шоудандағы ауруханасына жарақатпен 23, 25 және 26 жастағы азамат жеткізілген. Өкінішке қарай олардың бірі жансақтау бөлімінде қайтыс болды. Осы қылмысқа қатысы бар адамдар анықталған. Күдіктілердің екеуі уақытша ұстау изоляторына қамалып, үшінші адамға қатысты тергеу жүргізіліп жатыр. Ал бой тасалып үлгерген тағы бір күдіктіге халықаралық іздеу жарияланды. Аталған дерек бойынша Қылмыстық кодексінің 99-шы бабының 2-ші бөлігімен сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Қазіргі таңда полиция қызметкерлері мен қылмысқа қатысты барлық тұлғалар анықталды. Олардың екеуі 22 және 27 жастағы Шу қаласының тұрғындары уақытша ұстау изоляторына қамаққа алынды. Үшінші тұлғамен тергеу әрекеттері жүргізіліп жатыр. 4-ші күдікті халықаралық іздеуге жарияланды. Одан басқа күдіктілерден 3 дана қару тәркіленіп алынды. Сот-полициялық сараптама тағайындалды.